ардақты ағайын, құрметті қонақтар, аталар мен асыл әжелер. Өздеріңіз білетіндей, Наурызбай ауданының әкімінің ұсынысымен осыдан 4 жыл бұрын Арай ардагерлер хоры құрылған болатын. Былтыр дәл осы күні сағат сатындағы үлкен залда қаланың барлық аудандарының ардагерлер мүшесіне есепті кеш берілген. Бүгінгі кешіміз ерекше. Себебі осы ұжымның мүшесі болған Күләш апай былтыр мезгілсіз дүниеден озып еді. Сондықтан сол кісінің рухына бағышталады. Осында Күләш апайдың отбасы, ұл-қыздары, дос-жарандары жиналып отыр. Олай болса, бірінші Күләш апайды еске алу үшін экранға назар аударайық. Бірге жүрген кездердегі естелік. Ардагерлер кеңесінің төрағасының орынбасары Ахметова Сәуле Әлімхан қызын шақырамыз. Және де Күләш апамыздың туысқандары. Бүгін келіп тұрған Күләшіміздің туыстары, бауыры осы Наурызбай ауданында ең бірінші осы ұжымды құрарда Күләш бірінші болып бізге қосылып еді. Күләштай жаным енді ол кішкене бізден жастау болды. Жақырап келгенде бәріміздің ортамызда осы керемет болып әнін салып, бейін билеп жақырап жүретін еді. Әрине еске алмасқа болмайды. Содан кейін ғой біздер бір жыл қасымызда болды ғой, өзіміздің құрылғанымызға 2.5 ғана жыл болды. Енді Наурызбай ауданының өзі міне 4-5 жыл ғой.
атап өтпеуіске болмады енді, бір жылдық мінекей кеткеніне бір жыл болды. Біз өзіміз өз ұжымымыз атап өтейік деп, осы бүгін соның әруағы риза болсын деп, бір құран оқып, концертімізді көрсетіп, еске алайық дегеніміз ғой. Сіздерге рахмет келгендеріңізге. Жатқан жері жайлы болсын, күләшіміздің топырағы торқа болсын. Ал құрметті Наурызбай ауданының ардагерлеріне көп рахмет айтқымыз келеді. Осы ұжымда Ақбаян әнімен танылып, сондай биіктен көрініп еді. Мынау бүгінгі Күләш апамыздың, мен Күләштің бауыры боламын, сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Осы сіздердің коллективтеріңізге қосылғалы менің атайым сондай бір жарқырап, жасарып, жақсы бір жүрмін. Енді сіздерге алғыс айта отырып, осы ұжымдарыңызға ғұмыр тілеймін. Күләш Әліпбекқызы, жаны жайсам, өте көңілді жан еді. Неге оқысыға бұл ғұмыр көп көрінді деп ойлаймыз дәріміз. Бірақ та адам өзі кеткенмен оның рухы біздің арамызда. Орыстар айтады ғой, человек живет столько, сколько его помнят. Давайте вспоминать ее каждый день. Ал енді оқысының аруағын Алла Тағала әрқашанда қолдап жүрсін. Жатқан жері жайлы болсын, жаны жаннатта болсын. Енді оқысы бізде мәңгі Ақбаян боп қалады. Сол енді өте көңілді, өте сондай мейірімді, дауысы қандай керемет болған. Сол айтайын дегенім, осы қайғылы жағдай болса да, осы кешті көңілді өткізейік. Кого не стало с нами, хоть на минуту, чтоб увидеть лица, чтоб посмотреть в забытые глаза, сказать три слова. Мы помним вас и отпустите их птицам. Давайте вспомним тех, кого не стало с нами. Давайте вспомним тех, кто там за облаками, кто больше не придет и нам не улыбнется. Давайте вспомним тех, кто там теперь у солнца. Берегите себя, своих близких, родных, и, тоскуя о мертвых, цените живых. Рахмет сіздерге, бұл болады. Енді бүгінгі концертіміз осы Күләшіміздің рухына бағытталады.